Ассаламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңғылық қуа, студияда жүккалан Руслан. Озған айықта болған әмағаналы жаңғылық ванусынен қысқа айтып білдірілге ездейміз. Республиканы байрам күнінде Қарачай Черкесияны башысы Темир Ислан Рашид ұрынуыны алчыларына сауғала берді. Төбен Теберде де газыны жандырдыла. Жаңы оқу жылда школға жаңы келген сәбиле ана тіліні оқуйдула. Қарачай тұқымлы балчы білі де бардыла, аланы бүгінгі дәрі сақлаған адамда ұшақ әткенбіз. Қарачай Черкесияны байрам күнін белгеленіп, талай түрлі жаңылықла болғандыла. Республиканы башысы Темир Ислан Рашид жігер ұрынғаллаға сауғала берген бұла қалмай, больницалаға жаңы скорый машиналабла сәбилеге автобусла берді. Черкес шахарын жарқылық үйінде республиканы байрам күнін аталан қуан шиылы болды. Анда Қарачай Черкесияны башысы Темир Ислан Рашид талай түрлі санағатлыға көп жылланы мақтаулы ұрынған адамлаға сейлі атла берді. Адамланы сауықлардан қарған медиктеге, ұстазлаға, транспорташлы келеге, тағы да башқалыға медалла берді. Қыралымызды президенті Владимир Путиндің бүсіру қағытлары бұла алғыштадыла. Аннан сұра да Қарасай Черкесияны мақтаулы құлықсы деген атқа да талай адамны тыйышлы көрділе. Тағы да бір қуаныш қапар. Жаңғы теберді елде газ жандырдыла. Республиканың башысы Темир Ислан Рашид Москвадан келген Россия Федерациясының правительствосының заместителі Александр Новак, Газпромны ПАО департаментінің тамадасы Владимир Марков, Межрегион газының деген директоры Сергей Густов, тағы да башқала келіп, жаңғы теберді елді газыны жандыру қуанышта елшіле бұла түбештілі. Аланы алына қарача әдеттеча, көппан аяқ шығып, той әттілі. Жаңы жөгеті әліні орта школу, жаңы оқу жылға еге қазырланғаны бұл бірге, ана тілден оқытқан ұстазыла сәбилеге терен білім беруіні башылағандыла. Аннан қалқы ешіланы зұмыратыны репортажына қарағыз. Республиканы шақарларыбы әлілерінде жаңы оқу жылға школа қазыр болғандыла. Оқу білім алырға тұрмашқан соқтала, оқу жылыны ашығып сақылағандыла. Жүгіте районыны жаңы жүгіте елінде да школға кереклісіча деменгілі ремонт етіліп, харнені да таза әріу жараштырғандыла. Заборымызды депутат келеден Құмық Ақмара фундаментінде, кірпішінде алды, әлі жаштада ашыға жиып, кестеріше кірпішін салдыраға, ол темірлерін әттетірге көп күчілер кіргенде сөз жоқты. Бастан көп күрешті, әлбіла қолына сүбардырған дол болды. Көп заман деттілі, но бәгәрі үлкестіз көрдігіз. Бұш қолыны бошаған жашылабыла қызла, бүгінлікте ұлық-ұлықлада ішілеген адамла көптілі. Алабыла ұстазыла өктемленеділі. Бұ сағаттағы жаш түліді аладан үлгі алып, оқырларын ізлейді школыны директоры Өзделлені Борис. Былтыр егіда сөз үшін бізде 6 медалисті біз. 96 балға дәрі алған сәбиле бардыла. Барысы да 70-ден артық, 90-дан артық балы алып, золотой медаль алғандыла. Он ұстазымыз, почетный работник, Российская Федерация бір кандидат науғыбыз, заслуженный учитель. КЧР айтырға оқуыма деген сәбиге ұстаздарымыз толысуда білім береділе. Бүгінлікте бұл школда ішілеріне толысуға беріліп, сәбилеге терен білім берген ұстазла көптілі. Оқу жылының сәбиле де мен де ашығып сақылағанбыз. Сәбиле өсіп, қару алып, ұлучқыла болып келгенділі, аңа бек қуанама. Оқу жылға қаруымызға көре қазырланған біз, сәбиле де қазырланғанла, кабинетлерін де таза терге күрешкен біз. Ана тілін сүйгерлеріне қуанама, ана тілін сүйген ата жұртында сүйеді, анасын да сүйеді. Лида Ильясовна терен білім бергені біле бірге, сәбилеге ана тіліні сүйерге, білірге кереклісін сіңдіреді. Артықсыз да бізде қанамат ата жұртымыздың үстінен көп жырла біледі. Келік заңы бір жырына тыңлайық. Тау құшының ұясы біздің ата жұртымыз, ой-ой ұмазлы қалабыз. Сен де туғанла, сен де
келе, біз не атабыз, анабыз. Кара чай кобан башланады мында, Ичезеннен аккан иш судан. Кара чай халкны керте ата журту, Кар журт бахурзу куч кулан. Соқтала жайғы сол үкілледен сора дерсілеге ұстазларына танысық болып, оқу білім алырға тұрмашып, ашығып келгенділі. Мен школға танысық болып келгенме, ұстазларға да тәңчіклеріме да. Мен жаңы оқу жыл башланғанда, иге оқырға күрешлерік біз. Бізні халқыбызны аты сақланыр үшін, тілібізді сөйлешірге, ашқы әдетлерібізні тұтарға кереклебіз. Халкечлені Зумрат Бердилан Расул, жаңылықла. Бағалы қараушылай, енді сізіне реклама қарарға чақырабыз, аннан сонра берулер бізді бардарлықпыз. Спешите, с 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа. Экзотик-шоу «Али Врувер». Информация на сайте circus-kislovodsk.ru. Касса 2-96-58. Мировые стандарты лечения глаз теперь в Пятигорске. Глазная клиника «Факт». Лазерная коррекция зрения на передовом оборудовании. Инновационные методы лечения катаракты. Детская хирургия с 0 плюс лет. Глазная клиника «Факт». Московская, 105. Телефон 8 800 790 89. 8 800 790 89. Скоро в школу классные столы по классным ценам. Весь сентябрь от мебели белорусской. Ждем вас. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Біздің халқыбыз әрттегі замаладан берді бал чебілде тұтқалылары сәбепілі, ала кертеді халқыбызна атын жүріткенділі. Әнісінден айтады Жанке Озланы Медина. Қарачығынан халқыны бұрыннан да кесіні аты қойу, әчкісі, инеги, итті, әшегі, бал чебіні дағы да көп башқа затлары болып тұрғанды. Өмірлі өте дүниялар түрлене қазауатла, әйменала, көчкіншілік бола көп затын тас еткеміз. Алая, түзіні ғыржыны түзді қалмаз дегелі, қар не да кесіні орнын таба барады. Бал чебілері бізіні сау әсен бүгінге жеткелерді, ол затқа шағатлықты. Біз Күржінава әлді қарачай бал чебілі боғаларын біліп, ары бардық. Аллыбызға бір оғырлы сүйімлі қарт Приходько Виктор Александрович шығып, жылы саламлашты. Ол бал чебілі бұла күрешкелі 50 жылдан атлайды. Алая айтқанына көрі қарачай чебілі бұла күрешкелі башқа парада чебілені қоратып барама деді. У меня товарищ, вместе мы росли, он лесорубом работал, там вот здесь сейчас моя паська, еще выше. Свалили, говорит, вот такое дерево метровое, примерно, диаметр, может больше, пихту. И у нее пчелы. Вот они, говорят, не дают нам ни работать, ни на складе крышевать лес. Я всю жизнь держал, когда пчел, я мечтал иметь бортевых пчел диких. Я не хотел вот это разные бутерброды, они мне не надо. Потому что пчела вот сейчас, которая есть у нас, там карпатянка, карника, узбечку сейчас стали возить, всякую гадость, а она вся уже перемешалась. И уже там генофонд у нее просто какое-то пятно белое. Не определишь уже, какой это порода. Только настолько она уже перемешана, она уже не жизнеспособна. У меня вот товарищи из 97 все погибли. У другого 60 из 80. Ну вот так как бы. Они уже жить не могут. Я пчел этих язычки эти обрезал. Ну пчеловоды, они поймут, им рассказывать не надо. Там соты такие висят вниз, там мед, мед, мед. А тут где расплод, где они живут, внизу соты, они новенькие строят. Я срезал эти соты, меня дедушка учил, говорит, рамочки бери пустые, веревочками, там шпагатиком каким-то подвяжи, к рамочкам эти сотики стал в ящик. И вот я так сделал, достал их, привез, и я их не спустил. Всевышний мне же дал, я просил, говорю, он дал мне их. Он дал мне и разум, чтобы я их не спустил в деревню. Дал мне разум. И я вот их там держу и держу, берегу. Потому что вот все смеются, да, ты туда ходишь, да я ходил все время пешком, 25 километров туда. Ну, я говорю, ну что? Ну что такого? Долше буду жить. Бұл чебілі суықтан қорқмайдылы. 1600-2000 метр мейкілігі болған тау жерде де үйі тұрадылы. Гокка Ханс аз жерде де балны көп береділе, керті аламат чебіледіле, деді Виктор Александрович. Моя летает, допустим, 10 километров, 12 летает. Но только карачаевская порода пчела. И она, значит, что? Ну, она вот находит нектар вот такие, значит, вот цветочек есть, но малое содержание сахара, малое.
конечно, она будет работать, будет носить и наносит постепенно. А карпатянка и прочие, они там, да, они там и жить не смогут, они передохнут сразу. Там холодно, они очень зимоустойчивы, ничем не болеют. Я определил, Паш, тому, что они веками жили в Карачаево-Черкесии, вот в этих скалах, в ущельях. До депортации не жили. Ко мне старики, вот многие звонят сейчас, говорят, Виктор, спасибо, мы помним, как наши деды еще в колодах держали. Люди выселили в 43-м. Пчелы что, разлетелись по ущельям, где-то там попрятались, где-то в дупло в таких деревьях. Это те пчелы, я знаю, что те, потому что сюда их никто не возил, не провозил. Теперь наша задача – это возродить обратно карачаевскую породу пчел, восстановить ее в чистоте, желательно держать, если кто-то берет, надо вывести ну, хотя бы 15 километров в горы, чтобы сохранить чистую породу. Салпағарлан салық балчылық ішіпті күрешкелі көп болмайды. Интернетте Виктор Александровичның қапарын ешткелі, ролигін көргілі әңе барып, чібірлені құрарға ізлегенін айтқанда, оғай демегенді, кесі білген затқа үретеді. Ролигін көрімді, мен таулада аламат чібін тапқама баша чібірледен. Игерек қар заты да ішілегені да, жашаған да, қышлағаны да, бал ташығаны да. Чібірлені тапқалды, бір жыл зат, бір ек зат бола, борды тұрым қарт. Сөйлеше келеміз, танышамыз. Қашан түбегенсе, қалай түбегенсе, өбішімдеге бұйыл зат түбеген, бұрды тұрмай мен максимум бір полгода зат қайым. Айтат қарт, мен сабиліктен бері көшіме. Бір күн бір бардым да еді, тауда ұлың ұзы тәрекінің ішінде төңгегінде чібін ұлы чібін семья тап, ұлы чібін үйдегі. Аны алып кесімі үйде үстіріп, ұлы рақлы ілі да қалған чібілі ба, келіш мүлі еді. Алан да 15 жылға кетчерек де етіп, спатларын, башқа чібілі ұшарча етіп, алай ады еді, халесі несі, işley bilgeni kalgan da boğan zaten. En de ben köşkeli 40 yıldan artı rak bot dedi. Bek seyirsindim, bek kullandım. Allah'a şükür. Allah'a maktab bu adamlar, boğalarına bizim milleti, bizim katında içinde dek doğayak, bizim milletini sügenim kesti. Senin körgenim. Виктор Александрович баталай заманны ұшағы тіп Қарачай балданда көріп үйге атландық. Есі бізге ба барыбызында бұ сүйімлі қартыны айтқалары. Бұла бізіне Қарачай парода чіпілдерлі. Аланы кішіге да берлік түл бізді кесін Қарачайлыға санап сөйлешкені. Сау болсын. Милләтебезне тел хазынасын, тарихын саклай бағалата білерге керекті. Аны жашты өліге білдіру, бізіне башпорчыбызды. Аны да ұмытмайық. Жәнкөзені Медина Бердилан Расул, Жаңғылықла, Уруп район. Бағалы қараушылар бұйықны аяғында сайлаулы болдық тұлам. Хар кімді чөп атарға барып кесіне граждан борчын толтырға тәйіншілісіз. Ізмін ұба жаңылықларымызын бошайбыз. Сау қалығыз. Несен көрішейік. Қарачай-Черкесі республикада жылыды. Орта тергеуілі күндіз 22-25 градус қадері жетеді. Кечі 14-15 градус қадері түшерікті. Тауыр ойылы дауа салқынды, күн ортадан үмірге жауарға 3 болғанды. Күндіз 20-22 градус қадері жылы болса да, кечі 10-12 градус қадері түшерікті. Черкес шахарда күндіз 25-26 градус қадері хава жылынықты. Кечі осалқынды 14-15 градус қадер түшерікті. Таулаға солырға барғаланы, әмшесіні құлықчылары сақлыққа шақырадылы.